Президент жолдауын жариялаған үкіметте арнамыздың мобильді студиясы жұмыс істеді. Сенатор Әлібек Нәутиев бүгін айтылған негізгі жаңалықтарды жіпке тізіп, оларға қатысты пікір білдірген еді. Сол сұхбатты тыңдайық ендеше. Әлібек Ибатуллаұлы, биылғы жолдау енді әр жолдаудың өзінің ерекшелігі бар. Биылғы жолдауына уақыттың талабына сай президент цифрландыруға көшу, жасанды интеллектіні барлық салада енгізу деген секілді мәселелерді. Және де осы ретте көп мәселелер мына парламентке қатысты болды. Заңдарды әзірлеу керек, банкке қатысты, басқа да салаларға қатысты. Сол өзіңізге түртіп алған бір тұсын айтып өтсеңіз. Енді негізгі мәселе қазіргі қоғамдағы қажеттілік жасанды интеллект дамыту мәселесі сол. Сонымен қатар оны тек қана дамытып қоймайды, оны барлық салада қоғамдық қазіргі экономиканың дамудың барлық саласында жасанды интеллектті пайдалану мәселеге өтеді. Бұл жердегі айтып отқан бірінші мәселе бұл инвестиция мәселесі болды. Ол келгелі инвестиция тек қана мынау қайтарымды өнеркәсіп саласына жұмсау, өнеркәсіп орында жаңа жұмыс орындарын ашады, қосымша салықтар түседі. Президенттің өзі атап өтті. Бізде 19 кодекс, 300 аса заң бар. Ол заңдар жылма-жылы өзгерістер еніп жатыр. Енді қазіргі айтылған жолдаудағы айтып отқан қаржы мәселесіне байланысты банк заңы, не болмаса басқа да мәселелерге байланысты тиісті заңдарды парламент жақын арада мүмкіндігінше тезірек қабылдап, осы айтылған жолдауда айтылған мәселелердің бәрін кейін жылжытуға мүмкіндік жасау жөнінде әңгіме қозғалды. Біз енді сол бағытта жұмыс жасаймыз. Енді жаңағы инвестицияда өзіңіз атап өттіңіз ғой, біздің еліміздің негізгі басым саясаттарының бірі қазір инвесторларды көптеп тарту ғой. Мынау президенттің де шетелге сапарларында, жалпы ірі кәсіпорындардың жаңағыдай компаниялардың басшыларымен кездесуде осы елге инвестиция әкелу. Бірақ президент жаңа айтып өтті, бұған дейін бұл инвестицияға қатысты мәселе әртүрлі ведомстволардың жаңағыдай жетегінде жүрді, назар бөлінбеді деп. Сіздің ойыңызша жалпы бұл мәселені қалай шешу керек? Енді тағы да жаңағыдай жеке министрлік құрып беру керек пе, әлде бір комитеттің міндеті болу керек па? Ол не болғанда да мемлекет басшысы бұны қандай орган құрылғанда да оны тікелей премьер-министрдің орынбасары басқарады деген әңгімені айтты. Ол сондықтан менің ойымша бір министрліктің құрамында ол экономика министрінің мысалы бұрын атқарып келген вице-министр сондай бір азаматқа лауазымды тұлғаға жүктеледі деп есептейміз. Дегенмен қазақта бір сөз бар ғой, епке менің құйрығын ұстаған суға кетеді. Президент өте орынды айтып отыр, себебі бана айтып отқан инвестицияға барлық министрліктер жауап береді, бірақ ең соңында нақты жауап беретін ешкім жоқ. Сондықтан ол бір қолда болса, қалғандар бәрі соған көмектессе, біздің жұмысымыз мүмкін тезірек алға басар еді. Енді мына сұрақты сізге қоймай кете алмаймын. Бір парламенттік жүйеге қатысты президент айтты, талқылау керек, сараптау керек, халықтың пікірі, жалпы қоғамның пікірі қажет деді. Сіздің ойыңызша? Бұл енді өте орынды айтылған мәселе, мен уақытында айтылған мәселе деп есептеймін. Мемлекет басшысының өзі айтып кетті ғой, бұл неге ерте айтып жатыр деген сұрақты онда айта қойды. Себебі бұл халықтың арасында жасыратын жоқ, әрбір жерлерде бірнеше жылдан бері талқыланып келе жатқан мәселе. Сондықтан ол енді мемлекет басшысы оны болады, болмайды дейтін бір мәселені нақты айту жақсы болды деп есептеймін. Әр қабылданған шешімді мемлекетке байланысты, жалпы қоғамға байланысты, оны халықтың талқылауына салған дұрыс. Бұл заң шығарушы органдардың жұмысын қай жағынан жетілдіреді, қандай пайдасы болады? Енді бұл жерде біздерде енді бұрын сенат мәжіліс дайындап, мәжіліс қолдаса, бұрын енді қазір мәжіліс дайындап, сенат мақұлдап жатады. Енді бұл жерде енді менің ойымша бюджетті экономика жасау бағытында, сосын енді банағы екі жерден талқыланбай, бір жерден нақты бір, сосын енді болашақта мемлекет басшысы айтып кетті, ол партиялық жүйемен сайланатын жаңа структура болады деп. Сондықтан ол халықтың байланысты жақсартуға жеңіл болады ғой деп есептеймін. Алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Сіздердің де жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз, рахмет.